Қараңғы түн. Қыстаудың іші жылы, бірақ ескі төсек сықырлап тыныштықты бұзып тұр. Кемпір мен шалдың үйі екеуіне ғана арналған шағын әлем. Қабырғадағы сағат тілі баяу қозғалады, сыртта жел күңкілдейді. Кемпір құлағын тығып жатып, әй, шал ұйықташы енді. Түн ортасы болды ғой. Көзіңді жұмсаңшы. Шал қобалжып жастығын түзеп, ұйықтай алмаймын ғой, кемпір-ай. Мына бәле маза бермейді. Қартайдық деп ойлағанмын, ал мынау қайтадан жас шағымыздағыдай тұрып алды. Құтырған шалдың бәлесі десеңші. Кемпір күліп шалдың бетіне қарайды. Айдың сәулесі терезеден түсіп екеуінің әжім толы жүзін нұрландырады. Кемпір әзілмен даусын төмендетіп, ойбай-ау, шалым-ау. Сен қартайған сайын қызық болып барасың ғой. Жастайымызда тұрғышым деп мақтанатын едің, енді қартайып қалдық деп қорқатын болдың ба? Әлде менен ұялатын болдың ба? Шал қысылып, бірақ күліп, ұялатын не бар, әйелім-ау. Сен әлі күнге дейін сол кездегі қыз сияқтысың ғой. Тек мына денеміз ғана қартайған. Жүрегіміз әлі 35-ке келмейді. Ал мына тұрғышым ол маған қарсы шығып, мен әлі тірімін деп тұр. Кемпір жақындай түседі, қолын шалдың кеудесіне қояды. Жылы қол. Кемпір сыбырлап құмарлана, онда неге жатырсың сонда? Келіп көрші. Мен де ұйықтай алмай жатырмын. Сен ойлағандай қартайып кеткен жоқпын. Ішімде әлі от бар, сен оятқан от. Шалдың көзі жанып кетеді. Ол баяу бұрылады, кемпірдің мойнына қолын салады. Екеуі бір-біріне қарайды, ұзақ, терең, жас шақтағыдай. Шал даусы дірілдеп, сен әлі де сондай әдемісің ғой, кемпірім. Қанша жыл өтсе де, саған қараған сайын жүрегім дүрсілдейді. Ал мына тұрғышым ол сені сағынған екен. Кемпір күледі, бірақ күлкісі ыстық, құмар. Кемпір, онда әңгіме айтпай қояйықшы, сөздің керегі жоқ. Жай, жақында. Баяу асықпай, бізде уақыт бар таң атқанша. Шал баяу жақындайды. Олардың еріндері тиіседі, алғашқы кезде ұялшақ, сосын тереңірек, өткен жылдардың сағынышымен, қазіргі құмарлықпен. Қолдары бір-бірінің денесін аялап, ескі әдеппен іздейді. Әжімдер арасында жасырын от табылады. Шал тыныстап құмарлана, сен әлі де дәл солайсың, дәл сол жерлерің жүрегімді елжіретеді. Ал сен әлі де мықтысың ғой, шалым, қартайдық деп қорқып па едің? Міне, тұрғышың оянды ма, менікі де оянды ғой. Екеуі баяу асықпай бір-біріне ериді. Түн бойы сөйлеседі, бірақ сөзбен емес, денемен. Кейде күледі, кейде жылайды, бақыттан. Кейде үнсіз қалады, тек тыныстары бір-біріне араласады. Таң атқанда ғана шал кемпірдің құшағында жатып сыбырлайды. Шал, кемпірім, рахмет саған. Қартайғанда да сені сүю, осыдан артық бақыт жоқ екен. Енді ұйықта, шалым. Ертең тағы да осылай болады. Біз әлі өлген жоқпыз ғой. Екеуі бір-біріне оралып тыныш ұйықтайды. Сыртта таң нұры түсіп, ескі үйді жылтады. Қартайған шалдың бәлесі енді бәле емес, ол екеуінің соңғы, ең тәтті махаббатының белгісі болып тұр. Таң атқан. Терезеден сарғаш нұры кіріп, ескі кілемге түсіп жатыр. Үй іші әлі тыныш, тек самовардың ішіндегі су қайнап, жеңіл ысқырып тұр. Кемпір көзін ашып шалдың бетіне қарайды. Ол әлі ұйықтап жатыр. Бірақ қолы кемпірдің беліне оралып тұр. Әй, шал, тұр енді. Таң атты. Самаурын қайнап тұр. Шал көзін ашпай, тек күлімсіреп, қайнатпа, әлі тағы жаталықшы. Кеше түн ой, қандай жақсы болды ғой. Мен ойламаппын мұндайды. Қартайдық қой деп. Кемпір шалдың шашынан сипайды, әжімдеріне тиеді, бәрі таныс, бәрі өз. Кемпір, қартайдық па? Сен кеше түнде 35-ке қайта келдің ғой. Мен де ішімдегі от сөніп қалама деп қорқатымын. Ал сен әлі де солайсың. Тек баяу, аялап, бірақ ыстық. Шал ақырын көзін ашады, кемпірдің көзіне қарайды. Көздерінде жас шақтағыдай, бірақ қазір одан да тереңірек. Шал, білесің бе, кемпір? Мен кеше түнде ойладым. Біздің балалар кетті, немерелер сирек келеді. Үй бос. Бірақ сен барсың. Сен болсаң бәрі толық. Кеше
Мен саған қарап, Құдай-ау, мына әйелді қайдан тапқан екенмін деп ойладым. Қанша жыл біргеміз, ал әлі де жүрегім дірілдейді. Кемпірдің көзіне жас келеді, бірақ күледі. Кемпір, мен де солай ойладым. Кейде түнде оянып сенің тынысыңды тыңдаймын. Әлі тірі екен деп қуанамын. Кейде қорқамын, ертең не болады деп. Бірақ кеше мен ұмытып қалдым сол қорқынышта. Сен маған әлі де сұлу деп айтқанда, сен маған қайтадан өмір бердің ғой. Шал кемпірді өзіне тартады, маңдайына тигізеді. Шал, сен әлі де сұлу. Әжімдерің менің өмірімнің ізі. Әр әжім бірге өткізген бір жыл. Мен соларды сүйемін. Ал мына тұрғышым ол да сені сүйеді. Қартайсақ та ол әлі де сені іздейді. Кемпір күліп шалдың мойнына қолын қояды. Кемпір, онда тұрмайық па? Шай ішейік. Сосын тағы жатайық. Балалар келмейінше біздің уақытымыз көп, ешкім кедергі емес. Тек сен және мен. Шал баяу тұрады, бірақ кемпірді босатпай қолынан жетелеп. Екеуі ас үйге барады. Самовардан бу көтеріледі. Кемпір шай құяды, шал оның арқасынан құшақтайды, иығына басын қояды. Ойбай-ау шалым-ай. Қарашы мынау түнді. Қайтадан от жағып, жылытып жатырсың ғой мені. Құдайға шүкір, әлі де тұрғышың оянып маза бермейді екен. Мен ойлап отырмын, 10 балам болғанша осырақ шалым аман болсын деп тілеймін. Бір қатын алып кетті ғой бәрі. Қызым да, ұлым да үйленіп өз отауына кетті. Немерелер келіп кетеді, бірақ түнде мені жылтатын, құшақтап жататын, кемпірім деп сыбырлайтын, осы шалым ғана қалды. Есіңде ме, жастайыңнан қатын алсам, сенен басқа қатын алмаймын деп ант ішкен едің. Қазір қарашы 10 баланың әкесі болдың, бірақ әлі де менің ғана шалымсың. Басқалардың шалы кетіп қалса, сен әлі менің қасымдасың. Қартайдық деп ойлағанмын, ал мына тұрғышың. Түнде ұйықтатпай таң атқанша солқылдатып сені есіңде ме қандай жақсы ғой, шалым бар екен деп жатқаным. Жалғыз қалсам, кім жылтады мені? Кім әлі де сұлусың деп маңдайымнан сүйеді? Кімнің тынысын тыңдап жатып, әлі тірі екен деп қуанамын? Берекем, қара шалым аман болсын. Сен болсаң мен бармын. Сен кетсең ойлағым келмейді. 10 балам бар, бірақ түндегі жылуым сенсің. Қартайғанда да осылай жақын болу осыдан артық бақыт бар ма? Енді жатшы, шалым тағы да жылытшы мені. Асықпай, баяу. Бізде әлі уақыт бар. Құдай ұзақ ғұмыр берсін, шалым аман болсын, тұрғышың мәңгі жатпасын.